Павлодар облысы Ақсу қаласына қарасты Құркөл ауылында тұратын 38 жасар жасана 4 айлық сәбиіне қол салған. Бұнымен қоймай, ес біліп қалған үлкен ұлына да бірнеше жерден пышақ салды. 7 жасар жетінші қазір аурухананың жансақтау бөлімінде жатыр. Тапа-тал түсті өз шаңырағын қанға бояп, әбден есірген келіншек бұдан соң өз-өзіне қол жұмсайды. Үйден қашып шыққан баланың шақыртуымен дереу жеткен көршілерімен отағасы оны мал қорасында асылып тұрған жерінен тапты. Қазір оқиғаның не себепті орын алғаны тексеріліп жатыр. Бұл әйел адам 2012 жылдың желтоқсанында босанып, сол босанғаннан кейін облыстық психдиспансерға жатқызылған диагнозымен послеродовой синдром деп. Содан кейін жартай емделіп, жартайдан кейін оны үйіне шығарған. Қазіргі кезде осы қылмыстық істі тергеу барысында осы жөнінде де тексеріс жүргізіледі.